Грекия халықаралық валюта қорына қарызын әлі қайтарған жоқ. Ал ішкі шаруасына жиі араласа беретін еуроодаққа британдықтардың да көңілі толмай отыр. Аталған екі елдің де енді көп ұзамай-ақ одақтан шығып қалуы ғажап емес. Бұл жайында жарыса жазған тілшілер Грексит пен Брексит деп ат қойып, айдар тағып Грекия мен Британ елінің тағдырына бал ашып үлгерді. Оның жалған расы жақын арада мәлім болады. Енді Европада елеулі өзгерістер белең алуы бек мүмкін. Күллі елді елең еткізген жағдайға Грекия мен Британияның одақтан шығу тақырыбы тамызық болып отыр. Тілшілер бұл оқиғаны Грексит пен Брексит деп атап та үлгерді. Грекия халықаралық валюта қорына 1,5 миллиард доллар қарызын 30 маусымға дейін қайтаруы тиіс еді. Бірақ Афин межелі мерзімді кейінге шегере тұруды сұрап отыр. Елдің премьер-министрінің айтуынша, енді қатаң үнемдеу тоқтатылып, зейнетақы мен жалақы қысқартылмайды. Ал Европа үштігі өзінің талабымен шартын қайта қарамаса, мемлекет одақтан шығатынын кесіп айтты. Грекия қазір тар жол тайғақ кешуді бастан кешіріп жатыр. Алайда оның еуроодақсыз танытып, күні батары сөзсіз. Грекияның қарызы 300 миллиард долларға жетті. Бұл сома елдің жалпы ішкі өнімінен 2 есеге, ал одақ бойынша орташа көрсеткіштен 3 есеге көп. Отаншыл мамандардың айтуынша, Грекия өзінің ұлттық валютасы драхмамен қайта қауышса, халық экономикасы қалпына келіп, одан ары өсіп өркендей түсуі мүмкін. Бүгінде Грекияның тағдыры қылышында тұр. Мен ойымша ол одақтан шықпайды. Дәлірек айтсақ, шығуына жол бермейді. Бұл Грекия еуроодақ экономикасына салмақ салып, ауырлық алып келеді деген сөз емес. Басты мәселе оның одақтан кетуі өзегі талған өзге елдерге де түрткі болуында. Егер сондай күн туа қалса, алдымен Португалия мен Испания, артынша Италияда одақтан іргесін аулақ салғысы келеді. Сондықтан Грекияның бөлінуі бірегей Европаның құлдырап, одақтың ойранын шығаруға әкеп соғуы мүмкін. Грексит жағдайы еуропалық одақтың осал, еуроның әлсіз екенін айғыледі. Сондықтан одақты қайта реформадан өткізу қажет. Онсызда оңбай тұрған альянстың ауыр жағдайын енді Британияның ушықтырып жіберетін түрі бар. Елдің премьер-министрі Дэвид Кэмерон, егер тұманды Альбион еуроодақтың 2017 жылғы реформасында қолдау таппаса, Лондонның одақтан шығатыны жайлы айтқан болатын. Сонымен қатар британдықтарға мүшелік жарнаның көптігі мен босқындар қаптап келуі ұнамай. Осылайша бірегей Еуропа атты тәтті идея ащы шындықпен үйлесім таппай отыр. Қазір еуроаймақта одаққа көңілі көншітін бірде-бір ел жоқ. Сондықтан Грексит пен Брексит нұсқасы шын мәнінде жүзеге ассын, мейлі аспасын, одақтағы күрмеуі қиын күрделі мәселелерді шешу бәрібір ауыр және ұзақ болары айдан анық. Жадыра Медетбек, Белла Құдайбергенова, 24 кезет үшін Брюссель, Лондон, Ұлыбританиядан.